Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жалил. Қасым-Жомарт Тоқаев шығыс Қазақстан облысындағы Ақтоғай кен байыту кешеніне барды. Бұл кеніш мыс өндіру жөнінен әлемде көшбасшы орынға шығады. Президент кешенді аралау барысында Казминерал Ақтоғай компаниясы жұмысының негізгі көрсеткіштерімен танысып, өндіріс процесін көрді. Содан кейін жаңа сульфид фабрикасының жұмысын бастауға ресми түрде рұқсат берді. Жоба ұлттық индустрияны дамытуға тың серпін береді, әрі стратегиялық маңызы арта түседі. Озындығы 13 Енисегіз, ал биіктігі 6 метр. Ақтоғай кенішіндегі қазба байлық осындай алып көліктермен тасымалданады. Техника 240 тоннаға дейін жүк көтереді. Осы күні кәсіпорын базасында жаңа кен байыту фабрикасы ашылды. Президент жұмысты ресми түрде бастауға арнайы барды. Жалпы Ақтоғай 2 Шығыс Қазақстан облысының кен өндірісінде стратегиялық маңызды нысан. Облыста индустрияландыру картасы аясында қолға алынған 14 жобаның бірі. Жаңа кен байыту фабрикасының құрылысына 1,2 миллиард доллар инвестиция қойылды. Вақталық тұрғын жай салынып, жұмысшыларға жайлы жағдай жасалды. 1200 орындық асхана пайдалануға берілді. Аумақ толықтай интернетпен қамтылған. Кәсіпорын ел экономикасын дамытуға зор үлес қосады. Себебі өндіріс әлеуметтік экономикалық тұрғыдан тиімді. Баршаңызды кен байыту фабрикасының ашылуымен құттықтаймын. Бүгін өте маңызды күн. Шын мәнінде біз бүгін қатты әсер қалдыратын стратегиялық, инновациялық ірі жобаны көріп шықтық. Бұл үлкен жетістік. Бұл ұлттық индустрияны дамытуға тың серпін беретін стратегиялық жоба. Соңғы 10 жылда елімізде 1,5 мыңнан астам жаңа кәсіпорын ашылды. Елімізде өңделген өнімнің экспорты артады. 700 жаңа жұмыс орны ашылып, салықтан бюджетке қосымша 80 миллион доллар кіріс кіреді. Комбинат Шығыс Қазақстан облысындағы жаңа әлеуметтік нысандардың құрылысына, білім беру және емдеу мекемелерінің жабдықталуын жақсартуға белсенді атсалысады. Бұл бизнестің әлеуметтік жауапкершілігінің лайықты үлгісі. Благодаря усилиям первого президента Республики Казахстан елбасы. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың күш-жігерінің арқасында елімізде индустрия саласында осындай ірі нысандар бой көтеруде. Мұндай нысандар өнеркәсіптің мәнісін өтін әлемдік және индустриялық қоғамдастықтардың жіті назарында. Бұл бизнестің әлеуметтік жауапкершілікті сезінуінің айқын дәлелі. Комбинат басшылығына әлеуметтік және тұрмыстық мәселелерге баса мән бергені үшін алғыс білдіреміз. Енді комбинат кен өндіру көлемін жылына 50 миллион тоннаға дейін жеткізе алады. Бұған дейін соның жартысы ғана орындалып келген. Өндірісті іске қосу рәсімінде Казминерал директорлар кеңесінің төрағасы Олег Новачук пен кәсіпорынның жас мамандары сөз сөйледі. Президентке жан-жақты қолдау көрсеткені үшін алғыс білдірді. Қазақстан бойынша осы кәсіпорын әлем бойынша да ең үздік кәсіпорын. Мұндағы техника мен технологиялар әлемдік деңгейде. Сондықтан біз осы саланы өзіміздің өмірлік кәсібіміз деп таңдап отырмыз. Соңғы жылдары пандемия бізге сынақ болғаны рас, дегенмен де басшыларға көп рахмет айтқым келеді. Бұл жағдайда бізді жалғыз қалдырмай, барынша қолдау көмек көрсетті. Мемлекет тарапынан да көп деген көмектер болды. Кәсібіміздің тоқтауына жол бермедіңіздер. Фабрикада озық технологиялар, соның ішінде жасанды интеллектке негізделген бағдарламалар кеңінен қолданылады. Это стройка самое крупное предприятие. Бұл бұрынғы кеңес үкіметі аумағында соңғы 60 жылда жүргізілген ең ауқымды құрылыс. Фабриканың тәуелсіз Қазақстанда салынғанына қуаныштымыз. Президент мырза, қолдауыңызға рахмет. Әлемде көптеген кен байыту фабрикалары тоқтап қалды. Ал біз өндірісті арттырдық. Жаңа фабриканы іске қостық. Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдығына лайықты тарту. Президент фабриканың ашылу рәсімінде осылай деді. Өндірістің тұтас елге пайдасын да айтты. Осындай нақты жобалар арқылы экономика дамиды. Ал Ақтоғайда тек кен емес, мыс өндірісі де артады. Рауан Мыңбаев, Алмас Омарғалиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Ресей мен Қазақстан, Батыс Еуропа, Батыс Қытай, солтүстік, оңтүстік дәліздері және Еуразиялық экономикалық одақ кеңістігіндегі басқа да бағыттар бойынша аймақтық көліктік байланысты нығайта береді. Бұл туралы Асқар Мамин мен Ресей Федерациясы үкіметі төрағасының орынбасары Марат Хуснулиннің кездесуі барысында сөз болды. Тараптар сондай-ақ аймақаралық ынтымақтастықтың 17-ші форумы аясында
қол жеткізілген жоғары деңгейдегі уағдаластықтарды пысықтады. Асқар Мамин өз сөзінде Қазақстан Ресей шекарасы арқылы өткізу пункттерін жаңғырту арқылы көлік әлеуетінің тиімділігін арттыру қажеттігін ескертті. Болжам бойынша биыл екі ел арасындағы сауда көлемі 20 миллиард доллардан асуы мүмкін. 2025 жылға қарай Павлодар мен Омбы қалалары арасындағы өзен бойынша жүк тасымалын 4 есе арттыру жоспарланған. Соның арқасында жылына 1 миллион тоннаға дейін жүк жеткізіледі. Бұқтырма, Өскемен және Шүлбі кемеш лүздеріне күрделі жөндеу жүргізіледі. Бұл туралы премьер-министр Асқар Мамин мен Ресейдің Омбы облысының губернаторы Александр Бурковпен кездесуінде айтылды. Тараптар сауда-экономикалық, энергетикалық, транзиттік көлік салалардағы қос елдің шекара маңы ынтымақтастығын талқылады. Сондай-ақ жиында Ертіс трансшекаралық өзенінде өзен кеме қатынасын дамытуға ерекше назар аударылды. Маңғыстау өңіріне бір топ сенатор жұмыс сапармен барды. Мақсат – өлке туризмін дамыту бағытында қолға алынған жұмыстармен танысу. Олар биыл теңіз жағалауында бой көтерген демалыс аймағында болып, одан әрі құрық портының қызметімен танысты. Еліміздің тұңғыш паром кешені елбасы бастамасымен 2016 жылы іске қосылған болатын. Бүгінге дейін 6 миллион тоннадан астам әртүрлі жүкті өткізген. Депутаттар портқа дейін төселіп жатқан жол бойына туристік кешендерді көптеп салу қажеттігін айтты. Бұл ретте мемлекеттен қолдау шаралары ұдайы бақылауда екенін жеткізді. Сол жолдың бойының барлығына арнайы жаңағы қонақ үйлер, арнайы жаңағы пляж, суға түсетін арнайы орындар, демалатын орындар салынатын болатын болса, толыққанды туристік аймаққа айналдыруға бұл болады. Бұл экономикалық жағынан қаншама адам азаматтарға жұмыс береді. Екіншіден жергілікті жерлерге қаржы түсіреді, салық түсіреді. Құрық портында жаңағы паром қатынасымен жүктер, Қазақстан жүктері экспортқа атта жіберіліп жатыр. Ол Әзербайжан арқылы Грузия, Турция, Украинаға да одан ары қарай кетіп жатыр. Астық терминалы салып, біздің өзіміздің астық өнімдерін осы Иран бағытына, Әзербайжан бағытына астық терминалын осы порт арқылы жібереміз деген жоспарларымыз бар. Азаматтық авиация комитеті әуе керосин тапшылығы туындады деген ақпаратқа қатысты пікір білдірді. Комитет өкілдерінің айтуынша дүрлігуге негіз жоқ, өйткені қордағы әуе керосин көлемі алдағы бір айға жетеді. Еске салайық, Қазақстандағы әуе компаниялар жанармай жетпей қалама деп дабыл қаққан, себебі елде бұл шикізат өндірісі айтарлықтай қысқарды. Өткен аптада энергетика министрлігі қазан айында Шымкент мұнай өңдеу зауытында авиа отын өндірісі екесе азаятын хабарлады. Ішкі нарықты жанар жағармаймен қамтитын ұлттық компания болса, 35 мың тонна көлемінде авиа керосин жеткізбек. Алайда Air Astana рейстерінің тоқтаусыз жұмыс істеуі үшін ай сайын 30 мың тонна авиа отын қажет деп отыр. Сондықтан аталған ұшақ компаниясы үкіметке Қазақстандық мұнай өңдеу зауыттарындағы жөндеу жұмыстарын кейінге қалдыруды өтінді. Ал Скат әуе компаниясының өкілдері қажетті керосин көлемінің тек 10%-ын ғана алғанын айтады. Авиа керосин жеткілікті. Бізде мына қазір біздің қоймаларымызда 45 мың тонна авиа керосин бар, жеткілікті. Тағы да міне келесі айда 35 мың тонна авиа керосин біздің зауыттар өндірістен шығарады. Сол бүкіл мына объем ол жеткілікті. Бір айдың ішінде бүкіл авиа компанияларды, авиа маршруттарды орындау үшін сол жеткілікті и ол орындалады. Ешқандай анандай дефицит деген ондай мәселе қазір жоқ. Павлодар мұнай химия зауыты бір аптадан соң жоспарлы жөндеу жұмыстарына кіріседі. Ал оған дейін өндіріс тоқтамайды. Сала мамандарының айтуынша кәсіпорын жөндеуге жаз айларында кірісу керек болған. Алайда ішкі нарықтағы тапшылықты алдын алу мақсатында шаралар күз айына шегеру туралы шешім қабылданды. Оған қоса өндіріс ошағында соңғы 3 жылда жөндеу жүргізілмеген. Үстіміздегі жылдың 3-ші қазаны мен 9-ші қарашасы аралығында қондырғылар тексеріліп, сынақтар өткізіледі. Мұнайды қайта өндеудің негізгі құрылғылары жөнделеді. Мамандардың хабарлауынша, бұл жұмыстарды кейінге қалдыруға болмайды, себебі жөндеу шараларын жылы әрі жаңбырсыз ауа райында жүргізу керек. Қазіргі уақытта зауытта жанар жағармай жеткілікті, қорда 50 мың тоннадан астам бензин,
5000 тоннадан астам әуе отыны мен 34000 тоннадан астам дизель бар. Зауыт күніне 4000 тонна дизель отыны шығарады. Қазан айында біздің зауытымыз 121000 тонна мұнай өңдейміз. Және де осы қазан айының ішінде 31000 тонна дизельный жанармайын береміз. 18000 автобензин береміз. Және де 6000 газы бытовое назначение. Зауытымыз қазір жұмыс істеп тұр. Сөткесіне 15200 тонна мұнай өңдеп жатырмыз. Жөндеуге 9 октябрь менен 3 ноябрьдің аралығында тоқтаймыз. Биыл қаңтар мен тамыз айларының аралығында Атырау мұнай өңдеу зауытында 1 миллион 270 мың тоннадан астам дизель отыны өндірілді. Оның 1 миллион тоннасы тұтынушыларға жіберілді. Бірақ бұл еліміздің ішкі нарығын жабуға жетпейді. Себебі елде К4 экологиялық санатына жататын дизель отынына сұраныс жоғары. Айта кетейік, бұл -5 градуста қатпайтын қысқы маусымға арналған сапалы өнім. Зауыт басшылығының айтуынша өндірілген өнім бірден тұтынушыларға жөнелтіліп жатыр. Дегенмен басымдық Атырау облысына беріледі. Ішкі нарықтағы дизель отынына деген сұраныстың өсуіне байланысты Атырау мұнай өңдеу зауыты жоспарлы жөндеуге жабылмайды. Біз қалыпты жүйеде жұмысты жалғастыра береміз. Бұл шара Қазмұнайгаз ұлттық мұнай компаниясымен келісілген. Жамбыл облысының шаруалары болса, күзгі жиын терімге бөліну тиіс дизель отынын толық ала алмай отыр. Шілде тамыз айларына кепілді жанармайдың 93% ғана жеткізілген. Келісімге сәйкес фермерлер 42-тің 10-ына дейін жанар жағармайды толық қабылдауы керек еді. Алайда ол тағы кешігіп жетіп отыр және бекітілген көлемінен аз. Диқандар дизель жетіспеушілігінен туындаған шығынды алдағы көктемгі дала жұмыстарының қоры есебінен жабуға мәжбүр. Ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары негізгі оператор сұйық отын тасымалдаушы мекемелерге уақытында қаржы аударғанын айтады. Бірақ жеткізуші жеке фирмалар кестеден кешігіп жатыр екен. Ал тасымалдаушылар болса, дизельдің басым бөлігі алдыңғы кезекте орталық және солтүстік өңірлерді қамтуға бағытталып жатқанын айтып ақталды. Ресурс сақтау бөлу жеткізу жөніндегі мекемелерді энергетика министрлігі бекітеді. Тұрар Рысқұлов пен Шу аудандарының қамтушы серіктестік сала министрлігінің қойған бағасымен келіспей, Жамбыл облысына дизель жеткізуден бас тартып отыр. Қыс қыр астында, ал Ираннан елдің солтүстік өңіріне көшіп келген қандастар жағарға көмір таппай қиналып отыр. Сондай олар өздеріне берілген үйдің сапасы сын көтермейді деп налиды. Ал жұртты аңсап келген ағайынның базынасын әріптесім Самат Қайырденұлы тыңдап қайтты. Мына тұрған жерде сеткі болу керек, мына отын жоғарысында болып, жанғаннан кейін күлі төменге түсу керек. Төменде мына есіктің ішінен күлді жинап шығарып алуымыз керек, сетке жоқ қазір. Бұл үй өртеніп кетуі мүмкін ғой. Мүмкін болғанменен қайтеміз, енді амал жоқ, балдарды тоңдырып түнде. Әбдірахман Искалдин атақоныстан сап Ираннан көшіп келді. Отбасымен Шалақын ауданының орталығына қоныстанды. Бірақ әкімдіктегілер үйіп төккен уәделерін орындамады деп ашынады. Бір жыл көміріңізді, бір жыл отыныңызды, бір жыл көмегімізді жейтін ішетінге киіміңізді береміз деп айтты. Біздер сол бағдарламаменен келген адамдармыз. Енді келдік, ешбір нәрсе жоқ. Міне, жуынатын жерді көріп отырыңыз. Әкімет көмек келгенімен әкіметтің қолында ештеңе жоқ. Баяғы берген бөлген ақшадар бітті дейді. Былтыр тұрғызылған жаңа баспаналарда жағдай жасалмаған, жуынатын бөлмеде жұмыстар енді басталып жатыр. Ағайындар судан да таршылық көруде. Таңертең әкеліп тұндырып қойған су. Кім ішетін, мен ешкім базан сатпаған суды. Күздің қара суық күндері басталды. Қандастар болса, қысқа да қамданбаған. Үйлер салқын қазір. Үйлер астынан жел қарсады. Әжетханасы сол мына, мынау да кеше салынды, бір апта болады салынғанына. Ана екі ақ әжетхана салды. Неше үйдің адамы барады онда? 11 үй. Отын жоқ, көмір жоқ, су жоқ. Қалай өмір сүресің? Сонда осылай сөндіресіз бе? Иә, енді
ескі өмір сүріп кеткен адамдар сияқты. Атамекенді аңсап келген ағайынның баспаналы болғандарына міне бір аптадан асты. Ал алған үйлерінің сапасы сын көтермейді дейді олар. Халықтың көбі жұмысқа да орналаспаған. Жұмыс жоқ. Кеше мына орынбасар әкімге де айттым, мына кенчектерге жұмыс тауып бер, адал ешкімнен зат сұрамасын, өз жұмыс тауып, өз ақша тапсын дедім, өздері дедім. Үйде отырып жұмыс, тігіншідер бар арамызда. Жұмыс жоқ біздерге, отырық. Иә, аудан қандастарды қабылдауға дайын болмай шықты. Себебі биылғы жоспар орындалып қойған, бірақ билік жақын күндері барлық олқылықтың орнын толтырамыз деп сендірді. Алдын ала айтқандай, бүкіл жағдай ол кісілерге жасалады. Келесі жұмада біз өзі бір спонсор арқылы көмірді енді келесі жұмада келіп береміз. Мынау унитаз бен раковина олардың бәрі бар үйлердің басында. Бүгінгі күні жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мынау неде тех спецификацияда ол қарастырылмаған, бірақ біз оны аудан бюджетінен қаражатты бөліп, соны жасап жатырмыз. Шалақын ауданына Иран Ислам Республикасынан 12 отбасы қоныс аударды. Барлығының құжаттары қабылданып жатыр. Реттелген соң көтермақы беріліп, азаматтар ресми түрде жұмысқа орналастырылады. Бірақ нақты қашан екені белгісіз. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Көкшетауда зейнеткерлерге қаржылай көмек көрсетіледі. Бұл жергілікті әкімдіктің қарттар күніне орай жасап отырған сыйлығы. Сондай-ақ, бір ай бойы аймақтағы қарияларға тегін әлеуметтік, медициналық және басқа да жәрдем жасалады. Ал мерекенің бастауы ретінде бүгін облыс әкімі Ермек Маржықпаев өңірдің белсенді қарттарын жинап, сый құрмет көрсетті. Пандемия басталғалы бер қариялардың бас қосып отырған осы. Бір жарым жылдай бір-бірін көрмеген олар бүгін қуанып жүр. Ал қарттарды құттықтап, сый құрмет көрсеткен облыс әкімі Ермек Маржықпаев қазан айы бойы жасалатын қамқорлықтан бірде-бірі тыс қалмайтынын жеткізді. Мен қазан бойы қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қолдау айлығын өткізу туралы облыс әкімдігінің қаулысын бекіттім. Онда үйдегі медициналық қызмет көрсету, жалғыз басты зейнеткерлер мен мүгедектерге қысқы отын, шаруашылықтар үшін азық дайындау, тұрғын үйді жөндеу және басқа да көмек түрлері көзделген. Жалпы Ақмола облысында 100 мыңнан астам қария бар, олардың 26 мыңы бас аяғы 170 миллион теңгенің қаржылай көмегі көрсетілмек. Ал егде жастағы 1,5 мыңнан аса адам шипажайға жолдама алған. Мемлекеттің жәрдемінен бөлек аймақ кәсіпкерлері де ол кісілерге қол ұшын созуға қашанда дайын. Кәсіпкерлердің ынтасы өте жақсы. Қазірдің өзінде біз оларға тізімді үлгере алмай жатырмыз жазуға. Барлық банктар, кәсіпкерлер сұрап бізге қарттарды беріңдер. Кім сонда керек қылатын, тұрмыстары нашар, көп балалы отбасылар, мүгедектер бар ма? Бізде жас болғанбыз. Бізде жаңағы осындай уақытқа жетеміз деп, осы жасқа жетеміз деп, осындай құрметке жетеміз деп ойлаған жоқпыз. Осының барлығы еңбекпенен. Жастарымыз өсе берсе екен, осы бізді құрметтеп жатқан жастарға жұғысты болса екен деп тілегіміз сондай біздің. Осылайша бүгін аймақта қарттарға құрмет айы басталды. Жоспар бойынша облыстық әкімдіктен бастап, қала және аудандардың әкімдіктері қарияларға жан-жақты қолдау көрсетіп, олардың түрлі көмектерді тегін алуына жағдай жасайды. Тамир Берікұлы, Евгений Каренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Халықаралық қарттар күніне орай ел арнаның шығармашылық ұжымы «Жарық» атты қысқа метражды фильмнің тұсаукесерін өткізді. Көркем шығармаға ғұмырын театр сахнасын жарықтандыруға арнаған қарияның тағдыры арқау болды. Фильмді алғаш болып «Шарапат» әлеуметтік орталығының тұрғындары мен мекеме қызметкерлер тамашалады. Толығырақ тілші материалында. Біз сіздің еңбегіңізді бағалаймыз. Зейнет жасына толып қойсаңыз да жұмысыңызды жалғастырып жатқаныңызды құрметтейміз. Бірақ жұмысымен бізге жас мамандар жіберіп жатыр. «Жарық» шағын көркем фильмінің басты рөлін еліміздің еңбек сіңірген әртісі Асылболат Смағұлов сомдаған. Қоюшысы Елерна арнасының режиссері Нұржан Сәлімов. 20 минуттық көркем туынды жасты да, жасамысы да бей-жай қалдырмайды. Киноның тұсаукесері Шарапат әлеуметтік мекемесінде ұйымдастырылғаны да тегін емес. Ұйымдастырушылардың айтуынша, шынайылығына баға беретін көрермен дәл осы орталықта шоғырланған. Фильмнің негізгі идея авторы өзіміздің Еларна телеарнасының директоры Камила Камназаровна. Ол кісі осындай проблеманы көтерейік және осындай біз кино канал болғандықтан біздің мақсатымыз, яғни осы қоғамдағы бір мәселен журналист ретінде бізде осы бір мақсатқа жеткізіп, әлеуметтік мәселен көтеру міндетіміз ғой дегендіктен осы фильмді түсірдік.
Халықаралық қарттар күніне арналған мәдени шараға әлеуметтік мекеменің 100 қариясы қатысты. Кинозалға жиылған қадірменді көрерменге қазақ эстрадасының әйгілі өкілдері әннен шашу шашты. Айта кетерлігі, Елорданың ұйытқысымен өткен шараға РСН медиа серіктестігімен құрылыс саласының одағы демеуші ретінде тартылған. Нас пригласили выступить спонсорами данного мероприятия. Бізді осы шараға демеу көрсетуге шақырған кезде бірден келісімімізді бердік. Осындай шақырту алған сәтте бұл іске үлес қосуға мүмкіндік алғанымызға қатты қуандым. Жеке өзім үшін бұл алғашқы тәжірибе болды. Мұндай іс-шараға енді дәстүрлі түрде атсалысатын боламыз. Мерекелік іс-шара соңында қариялардың тұрағына айналған мекемеге теледидар тарту етілді. Сондай қариялардың әрқайсына атаулы сыйлықтар табысталды. Бақыт Топтаева, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Еліміз егемендікке қол жеткізген 30 жылда Қазақстанның мұнай-газ өнеркәсібі айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізді. 1991 жылы бар болғаны 25 миллион тоннадан астам мұнай өндірілсе, қазір өндіріс қуаты 3,5 есе өсті. Әсіресе еліміздің батыс өңіріндегі теңіз, қарашығанақ, қашаған жобаларында өндіріс қуаты жыл санап артып келеді. Бір ғана қашағанда тәулігіне 400 миллион баррель қара алтын өндіруге мүмкіндік туды. Сондай-ақ газ өнеркәсібінде де айтарлықтай ілгерілеу бар. Егемендік алған жылдар ел экономикасы айтарлықтай күрделі кезеңді бастан өткерді. Бірақ қазақ мұнайының қуатты қайнары сарқылған емес, тәуелсіздік алған жас мемлекеттің өсіп өркендеуі мен байлығын ел игілігіне пайдалану жолында мұнайшылар аянбай еңбек етті. 1992 жылдан кейін кен орны, 1993 жылы Қисынбай кен орны, 1995 жылы Аққұдық кен орындары іске қосылса, кейінгі жылдары 94-95-те біз оңтүстік шығыс прорвадағы батыс алаңын игердік. Мұнай қоры 7 миллион тонна болатын. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында қазақ мұнайының ел экономикасына қосқан үлесі мен зор деп есептеймін. Себебі бірден бір сала өзінің мынау экономикасының дамуын тежемеген, төмен түсірмеген, қайта даму үстінде. Еліміздің дамуына сүбелі үлес қосқан ғасыр жобасы ол теңіз кеніші. Нарыққа сай мұнайды өндіру мен қатар өңдеу және өткізуді халықаралық талапқа сай жүргізу оңай іс емес еді. Жағдай жан-жақты сараланғаннан кейін 1993 жылдың сәуірінде Қазақ-Американ бірлескен кәсіпорны құрылды. Осылайша теңіз мұнайын игерудің жаңа кезеңі басталған болатын. Тек жаңа мұнай өндіру емес, жалпы экономикаға әсері бұл жобаның өте маңызы өте жоғары. Өйткені сол алғашқы жылдары оқыту бар қызметкерлерді, жаңа әлеуметтік салаға жасаған ықпал көп деген мектеп, больница, жол, көп жобалар атқарылды. Бизнес дамымаған кез ғой ол деген. Сондықтан жаңа кіші, орта кіші бизнесті дамытуға, сервистік қызметтерді дамытуға бұл жобаның үлесі көп. Ел егемендік алғаннан кейін өндіріс жандана түсті. 2020 жылы Қазақстан 55 миллиард текше метрден астам газ өндірді. Ол осыдан 30 жылғы көрсеткіштен 7 есеге артық. 2018 жылы мұнай құбырын кеңейту жобасы аяқталды. Осы арқылы теңіз, қарашығанақ және қашаған кен орындарынан мұнай экспорттау үшін тиімді экономикалық жағдай қалыптасты. Сондай-ақ мұнайлы өңірде жыл аяғына дейін интеграцияланған газ-химия кешенінің құрылысы аяқталмақ. Жаңа зауыт жылына 500 мың тонна полипропилен өндіруге қауқарлы. Бұл да тәуелсіздік алған 30 жылда жеткен айтулы жетістіктің бірі. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтен, Хабар 24, Атырау облысынан. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.